Қазақстан мен Ресей ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспорттық-импорттық операцияларын жеделдетуге ниетті. Саладағы ынтымақтастық мәселелері талқыланған келіссөзді премьер-министрдің орынбасары Серік Жұманғарин мен Ресей үкіметі төрағасының орынбасары Алексей Аверчук жүргізді. Тараптар ақпараттық жүйелердің электрондық ветеринариялық құжаттарын және деректермен алмасуға дайындығын растады. Қазақстан тарапы жақын арада Ресейдің 16 өңірінен шошқа етін әкелуге қойылатын шектеулерді алып тастауға дайын екенін хабарлады. Серік Жұманғарин олардың қауіпсіздігі тиісті зерттеулердің нәтижесімен расталған атап өтті.